Сәлем менің құрметті көрермендерім. Психобум арнасына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен психологиялық тест өткіземіз. Тесттің мақсаты суреттер арқылы мықты қасиеттеріңізді анықтау. Өзіңіздің осал және мықты тұстарыңызды білгіңіз келсе, видеоны соңына дейін қарап, тестке қатыса отырыңыз. Арнамнан алыстамау үшін арнама тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Әр ұнаған видеоға пікіріңізді жаза кетіңіз. Өмірде алға жетелейтін жетістіктерге жол салатын ол сөзсіз бойымыздағы мықты қасиеттер болып табылады. Сондықтан сізге төмендегі қызықты тестті ұсынамын. Алдыңызда 8 типті адамның кескіндері беріледі. Олар 3 бұрыш, дөңгелек және квадраттан құрастырылған. Өзіңізді олардың қайсысымен байланыстырасыз. Соны таңдап, өзіңіз жайлы жауапты тыңдай отырыңыз. Бірінші типті таңдаған болсаңыз, басшы. Бірінші типтегі адамдардың әдетте жетекшілік пен ұйымдастырушылыққа бейімділігі бар. Әлеуметтік маңыздылығы бар іс-әрекет нормаларына сүйенеді. Шешендік қабілетке ие. Әлеуметтік ортада оңай бейімделеді. Өзгелерге жүргізетін үстемділігін шектен шығармайды. Мұндай қасиеттер психикалық даму дәрежесіне тікелей байланысты екенін есте ұстаған жөн. Жоғарғы дәрежелі даму жеке қасиеттері жақсы жетілген, орнымен қолдана білетін адам. Төменгі дәрежеде жоғарыда айтылған қасиеттері іс жүзінде көрінбей қалуы мүмкін. Екінші типті таңдаған болсаңыз, жауапкершілігі мол орындаушы. Басшы типінің көп қасиеттері бойында кездеседі. Алайда маңызды шешімдер қабылдар сәтте сенімсіздік танытады. Бұл типті адамдар нағыз істің адамы, өз кәсібінің шебері, жауапкершілігі жоғары, өзгелерге және өзіне талап қойғыш келеді, және ерекше шыншыл адам. Көбіне жүйке жүйесімен байланысты соматикалық аурулардан зардап шегетін адам. Үшінші типті таңдаған болсаңыз, беймаза және секемшіл. Дарыны мен қабілеттерінің жан-жақтылығымен сипатталатын адам. Бір ғана мамандық иесі болу оларға қанағат әкелмейді. Аяқ астынан күтпеген мамандыққа өтіп кетуі мүмкін. Оған қоса қосалқы мамандық ретінде сүйікті хобби де болуы ғажап емес. Ластыққа шыдап тұра алмайды. Соның себебінен өзгелермен сөзге кеп қалуы да мүмкін. Өте сезімтал және өзіне сенімділігі аздау келеді. Сондықтан аздап қолдауды қажет ететін адам. Төртінші типті таңдасаңыз, ол оқымысты. Бұл типтегі жандар шынайы өмірден алыстауға жақын, барлық нәрсеге өз тұжырымдарын жасауға бейім. Ішкі үйлесімділікті ұстап тұра алады және әрбір қадамын ұтымды жолмен ойластырады. Атаулы типтің өкілдері синтетикалық өнер адамдарының арасынан кездеседі. Кино, цирк, театр, мультипликация және тағы басқа болуы мүмкін. Бесінші типті таңдаған болсаңыз, интуитивті. Бесінші типтес адамдар жүйке жүйесінің асқан сезімталдығымен ерекшеленеді. Бір істен екінші іске оңай бет бұрып кірісе алады. Жаңалыққа асқан сезімталдықпен қарайды. Өзгелерге жиі қамқорлық жасайтын альтруистер, қолөнер заттарға икемді түрлі бейнелермен қиялдайды. Ал бұл қасиеттер өз кезегінде шығармашылықтың техникалық түрлерімен айналысуға мүмкіндік береді. Әдетте өзінің жанынан ойлап шығарған жеке қағидалары бар. Өзін-өзі жақсы ұстайтын адам. Алтыншы типті таңдаған болсаңыз, өнер тапқыш, конструктор, суретші. Техникалық қабілеттері жақсы дамыған жандардың арасында кездеседі. Ұшқыр қиялды Бұл тип өкілдері әдетте техникалық
көркем өнер және интеллектуалдық шығармашылықпен айналысады. Көбіне тұйық келеді, интуитивті типке ұқсас және қағидаларына сай өмір сүреді. Әсершіл, өзінің тың әрі қайталанбас идеяларына толықтай берілген адам. Жетінші типті таңдаған болсаңыз, эмоционалдысыз. Өзгелерге жаны ашығыш, ауыр мазмұнды кинолар үшін қатты қайғырады. Қатыгез оқиғаларға куә болса, біразға дейін өзіне келе алмай жүреді. Өзгелердің қиындығын бөлісіп, жеңілдетем деп жүріп, өзін ұмытып кететін адамдар типі. 8-ші тип – өзгелердің сезімдеріне немқұрайлы қарайтын адам. Эмоционалды типке қарама-қарсы, өзгелердің ішкі сезімдерін елемейді, тіпті оларға қысым көрсетуге бар. Өзі қажет деп білгенін өзгелерге өткізе алады. Жағдайға қарай кейде тым қатыгез болып кетуі де мүмкін. Психологиялық тест арқылы өзіңіздің қасиеттеріңізді таныған болсаңыз, сіздерге тест ұнаған болса, арнама тіркеліп, өз пікірлеріңізді жазып, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Келесі шығарылымдар тек сіздер үшін. Арнама жазылып, қолдау көрсетіп кетулеріңізді сұраймын. Сіздермен бірге Психобум арнасы.